Атыраудан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы күн, құрметті Асу FM радио тыңдармандары. Әуе толқынында әдеттегідей құттықтау сазды бағдарламасы. 13 мен 19 шілде аралығында дүниеге келген әріптестерімізді туған күндерімен құттықтаймыз. Қызметтеріңізде абыройыңыз артып, табысты болуларыңызға тілектеспіз. Туған күн иелерінің көшін бастаған 14 шілдеде өмірге келген химия және химиялық технологиялар кафедрасының магистр оқытушысы Галимова Назым Жақсыбаевнаны 15 шілде күнгі қуанышты күн иелері шетел тілін оқыту әдістемесі кафедрасының лаборанты Кумарова Ботагөз Мелсовнаны бағдарламалық инженерия кафедрасының магистр аға оқытушысы Молдашева Раушан Нұрқожаевнаны, сонымен қатар психология және арнайы білім беру кафедрасының доценті аға оқытушы Кәжембаева Айжан Исетовнаны, экономика кафедрасының ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы қауымдастырылған профессор кафедра доценті Дүйсегалиев Мұхит Жоламановичті, экономика және құқық факультетінің деканы экономика ғылымдарының кандидаты қауымдастырылған профессор Адетова Эльмира Мизамғалиевнаны. 17 шілдеде өмір есігін ашқан әріптестеріміз әлеуметтік мәдени қызмет бөлімінің студенттер театрының режиссері Кубаева Айгерім Болатқалиевнаны, қаржы және есеп кафедрасының магистр аға оқытушысы Жамбулова Гүлфия Жамбуловнаны, сонымен бірге қылмыстық құқықтық пәндер кафедрасының аға оқытушысы Хаметова Жанаргүл Асылбековнаны, музыка және өнер кафедрасының кафедра меңгерушісі Ковалева Елизавета Дмитриевнаны. 18 шілде күні өмірге келген әріптесіміз студенттермен жұмыс және жастар ұйымдары бөлімінің басшысы Жайлаубай қызы Мөлдірді. 19 шілдеде дүниеге келген шетел тілін оқыту әдістемесі кафедрасының аға оқытушысы Мұхтарова Сандуғаш Қапес қызын туған күндерімен шын жүректен құттықтаймыз. Осындай қуанышты күні сіздерге зор денсаулық, мол бақыт, қажымас қайрат, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Ойлаған арман мақсаттарыңызға жете берулеріңізге тілектеспіз. Келесі бағдарламада кездескенше, қош сау болыңыздар. Сіздерге арналған әсем әнімізді қабыл алыңыздар. Балдайсың,
бес, отызда той тойлайсың, елу жасқа келсең де әлі шапша шалындайсың, жүз жасайсың туған күнің.